Квазимемлекеттік секторды үлкен өзгерістер күтіп тұр. Тиісті жарлық бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінде дайындалады. Құжат жақын арада президенттің қарауына жіберіледі. Қазақстан экономикасы соңғы жылдары қарқын алуда. Көрсеткіштер барлық бағытта өсуде. Енді келесі кезеңге өту уақыты келді. Салайрақтандыруды қажет етеді. Бұл туралы үкіметтің кеңейтілген отырысында президент айтты. Басқаша айтқанда, мемлекет экономикалық процестерге аз әсер етуі керек. Сондай-ақ бақылаусыз монополияларды, ресурстарға тең емес қол жетімділікті және бәсекелестіктің жосықсыз әдістерін алып тастау қажет деді Тоқаев. Маңызды қадамдардың бірі квазимемлекеттік секторды реформалау. Экономистердің бағалауы бойынша мемлекеттің квазимемлекеттік сектордағы үлесі бүгінде шамамен 60% құрайды, ал ең дамыған елдерде бұл көрсеткіш 20%-дан аспайды. Тренд мүлдем жақсы емес. Сарапшылардың пікірінше, мемлекеттік компаниялардан пайда көретін шенеуніктердің өздері жекешелендіруге мүдделі емес. Сондай-ақ министрлер кабинеті алдағы 2 жылда айтарлықтай үлесі бар IPO-ға шығатын ірі компаниялардың нақты тізімін анықтау керек. Мұның бәрі наурыз айында дайын болуы керек. Қызметтегі заманауи технологиялар, биометриялық құжаттарды беру жалғасуда. Көшбасшылар Гомель облысы мен Минск барлығы белорустар 270 мыңға жуық ID карталар мен 220 мың биометриялық паспорттар алды. Негізгі ауысу бонусы электрондық қызметтерге қол жеткізу. Бірыңғай порталда қазір 500-ден астам рәсім бар. E-паслуга мобильді қосымшасы жұмыс істейді. Сұраулардың көпшілігі дәл ID картасы арқылы. Биометриялық құжаттардың артықшылығы да сапалы қорғауда жалғандық алынып тасталады. Өндірістің тағы бір қысқа мерзімі 15 күн, егер шұғыл түрде болса, оны 5-ке де жасауға болады. Еуропалық үкіметтер мен Еуропалық орталық банктің күш жігеріне қарамастан, Еуропадағы инфляция жалғасуда. Энергияның жоғары бағасынан басқа геосаяси дағдарыстар шешуші рөл атқарады. Украина мен Газадағы соғыстар, Зыл теңіздегі хуситтердің шабуылдары және ақш пен Қытай арасындағы шиеленіс. Еуропалық тұтынушыны қол жетімді тауарлардың жеткілікті мөлшерімен қамтамасыз ету үшін жаңа көлік бағыттарын дамыту қажет. Олардың арасында Орталық Азия арқылы өтетін және Қытайды Еуропамен байланыстыратын. Орта дәлізді дамытуға Қытай да, Еуропа одағы да ортақ қызығушылық танытты.